халықтарымызға Алла шипа берсін. Мына жерде қаншама адам сауық шығып, аттай жорғалап кете берсін. Ал, бастадық. Кеңіс сәлем. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған сауықтыру орны бой көтермек. Қаламызда шапағат мүгедектер қайырымдылық қоры мүшелерін қолдау мақсатында ем алатын орынның қазығы қағылды. Бұл орталықтың салынуына қаламыздағы шенділер қолдау көрсетуде. Жаны жомарт жандардың игі істерімен бастау алған бұл жұмысқа Қазақ-Түрік университетінің студенттері де атсалысуда. Қайырымдылық жасап жатқан әрбір жастар жақсылықта сөзбен емес, іспен дәлелдесек дейді. Осы жерде өзіміздің бір кішкентай болсын кірпішін қалап, үлесімізді қосқымыз келеді. Және де жастарды қазіргі сыртта жүрген қаншама достарымызды, бауырларымызды, өзіміздің қандас, қарындас, іні бауырларымызды осы жерге шақырғымыз келеді. Міне, көмектесіңіздер. Қазақтың жері байтақ болуға, қазақтың анау Әлихан Бөкейхановтың жақтарын сөзі бар, қазақтың әрбір жерінде жатқан тасы қазақтың мынау көйлегіне түйме болып тағылу керек. Міне, сондықтан да сол түймені тауға бәріміз үлесімізді қосайық. Сауықтыру орталығында масса жасау, бассейн мен емдеу сынды бірқатар бөлмелер болмақ. Қолға алынып отырған игі істің алғашқы қазығы да қағылды. Екі ай уақыт аралығында толық салынып бітуде жоспарлануда. Сауықтыруды жастармен бірлесіп осы бастама көтеріп, инвесторлар арқылы сауықтыру орталығымыздың ертең 90-дай адамды сауықтырамыз деп отырмыз. Соның енді бір сияқты бар. Бір секциясына қазір Сырым мұрсатты спонсор болып осы салып беруге келісіп отыр. Бұл жерде 16 адам және 25 метрлік спорт залы болып, сол жерде сауықтырып, әрі бізде мұнда жылы су бар, адам температурасымен бірдей 36 градуста қысы жазы ағып тұратын. Сол судың шипасы болады. Осы жерде үлкен сауықтыратын комплекс салынғалы жатыр. Я, мүмкіндігі шектеулі жандарға бұл орталықтың салыну керемет жаңалық, себебі қазірде ем-домға мұқтаж жандар аз емес. Сол жандарға титтейде болсын қол ұшын созып жатқан әрбір азаматтың баста отырған жұмыстары мақтауға лайықты. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.